Жуырда ғана болған президенттің Қазақстан халқына жолдауында ұйықтап қалған суретімен интернеттің жұлдызына айналған Павлодар облысының әкімі Қанат Бозымбай бүгін астаналық журналистер алдында ақталды. Лауазымымды бәске тігетіндей ақымақ емеспін деп уәж айтқан аймақ басшысы өзі орнына келген Ерлан Арынның ісіне қатысты да пікірін жеткізді. Ал былтыр бір шыршаға 38 миллион теңге жұмсап, Қазақстан бойынша рекорд жасаған павлодарлықтар биыл шырша сатып алуға көк түйін де жұмсамайды екен. Әдемі ғана ән еді. Жолдау бітіп, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруге бағытталған бастамалар қолдау тауып жатты. Тек мынау сурет барлық назарды өзіне аударып әкетті. Айтылған тапсырмаларды жаттап алудың орнына ұйықтап отырғандай көрінген Павлодар облысының әкімі әпсәтте қызу пікірталастың нысанына айналды. Я же не дурак, чтобы спать на послании главы государства. Если бы я там спал, наверное, я уже, может быть, здесь и перед вами не стоял. Шынымен де лауазымын бәске қоятындай Бозымбаев мырзаны қара басып па? Жарар. Ал Луи Витон әлемдік бренді шығарған қымбат сөмке ұстаған суретімен сәнқой әкім атанған еді. Сол сөмкемен Жамбылда 3 жыл жүрдім мен. Бір де бір өзіміздің журналистер оған көзі түспей бір де бір сұрақ болмаған. Яғни өзіңіздің гламурный әкім деп санайсыз ба? Мен гламурный емес. Жалпы Павлодар облысы жыл сайын ерекше бастамаларымен елді елең еткізіп отырады. Соның бірі былтырғы ең қымбат шырша. Орталық алаңға қойылған жаңа жыл нышанының құжаттағы бағасы 38 миллион теңге болған. Қазіргі әкім бағасын ақтау үшін сол шыршаны бірнеше жыл пайдаланбақшы екен. Өткен жылдан қалған бізде мықты шырша енді бар ғой. Сондықтан жұмсайтын 0 теңге деген бізде бюджет бар. Мықты деп кекеткені ме, әзілдегені ме кім білсін, әйтеуір осы шыршаның бұрынғы әкімнің басына бәле болғаны рас. Бүгінде қызмет бабын асыра пайдаланды деп айыпталған Ерлан Арынға қатысты сот процесі жүріп жатыр. Біреулері екі әкімнің жемқор екеніне сенбейміз десе, шенеуніктің бәрі де таза емес деген уәж айтатындары да жетерлік. Бұрынғы премьер-министрден бастап, лауазымда талай шендінің тұтылғанын алға тартқанмен Қанат Бозымбаев әріптестерінің бәріне күйе жақ болды сұрады. Бұрынғы әкім туралы мен ешқандай пікірімді, сөзімді айтпаймын, өйткені сот айту керек бірінші. Қалай сынасақ та әкімнің үлгі етерлік бастамаларын ұмытпау қажет. Биыл атқамінерлерге алынатын көлік санын қысқартып, 65 миллион теңгені үнемдепті. Бұл қаражатқа аймақтағы мүмкіндігі шектеулі жандар арбамен есту құралдарымен толықтай қамтылған. Оның үстіне Жамбыл облысында жүріп қазақша үйренген Бозымбаев мырза қазір жиналыстарда бастан-аяқ ана тілде жүргіземін дейді. Сұрақтарды, жауаптарды 100% қазақша өткіземіз. Кім түсінбейді, басқа ұлт өкілдері қазақтар, оларға синхронды перевод. Сондай ақ Павлодар қаласындағы басты көшелердің өзге ұлт өкілдерінің атында екенін айтқан болатынбыз. Аймақ халқының тек жартысы ғана қазақтар екенін ескеріп, уақытша мораторий жарияланған деп жауап берді. Алайда келер жылы Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығына орай қаһарман батырлардың құрметіне көше атауларын өзгертпекші екен. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.